Сәуірдің бірінен бастап облыс орталығындағы саябақтарда орындықтар мен жарық шамдарды бояу жұмыстары қызу жүргізіліп жатыр. Қазіргі таңда мамандар мұндай шаруаны Тұңғыш президент саябағы аумағында атқаруда. Іске 10-ға жуық адам мен 5 техника тартылыпты. Демалыс алаңындағы орындықтарды жұмысшылар таңертең сырласа, бүгінгідей ауа райында кешке дейін кеуіп қалады екен. Тұрғындарға сыры жағылғандығы туралы ескерту үшін арнайы жазба да қалдырылған. Бұдан бөлек қызметкерлер қажетсіз заттарды тастауға арналған қоқыс ыдыстарында қалыпқа келтіруде. Айта кеткен жөн, қазір саябақтағы орындықтар мен өзге де дүниелерді қиратып, сындыру фактілері бұрынғыдан әлдеқайда азайған. Бұны мамандар өткен жылы орнатылған бейнебақылау камераларымен байланыстырып отыр. Жоспар бойынша алдағы уақытта Жеңіс саябағында да жаңарту жұмыстарын жүргізуді жоспарлап отырмыз. Қаланы көркейту шаралары жаз бойы жалғасатын болады. Осы ретте тұрғындарға демалыс орындарында өздерін ұқыпты ұстап, немқұрайлық танытпауға шақырғым келеді.